Ал Сирия армиясының жауынгерлері бүгін елдің солтүстік шығысындағы Тель-Тамер қаласына жетті. Олар түрік әскерімен соғысып жатқан күрт отрядтарына көмектеспек. Ақш бұл аймақтан өзінің 1000 сарбазын әкететінін жариялағаннан кейін күрт жасақтары қолдаусыз қалды. Сондықтан олар президент Башар Асадтан жәрдем сұрап, тараптар одақтасуға келісті. Анкара күрттері Сирияның теріскейінен ығыстыру операциясын өткен аптада бастады. Соңғы мәліметке қарағанда, түрік армиясы Араб Республикасында 109 шаршы шақырым аумақты басып алған. Және де күрттердің 440 содыры жойылды. Бұл науқанның өзге бір мақсаты күрттерден босатылған территорияларға кезінде Түркия өткен миллиондаған сириялық босқынды қайтару. Операция барысында кемінде 60 бейбіт тұрғын мерт болып, 130 мыңдай адам үйлерін тастап кетті.